is there anyone in this room who would like to have a better memory? Better being able to remember things. Okay, that's nearly half of you. And are there maybe people in this room who would like to have better concentration, better being able to focus on your job and not get distracted all the time? That's even more people. Сонымен осы залда өзін есте сақтау қабілетін жақсартқысы келетіндер бар ма? Жақсы, ол залдың жартысына жуық екен. Сонымен өзінің концентрациясын арттырғысы келіп, және де басқа да кедергілерге қарамай өзінің ісіне зейін салғысы келетіндер бар ма? Бұл одан да көп екен, залдың жартысынан көп. Well, I can tell you, if these things don't work the way you want them to, it may have to do with stress, and luckily there are things you can do to improve it. Сонымен осы заттардың барлығы сіз ойлағандай жүрмесе, ол әрине күйзеліске алып келіп соғуы мүмкін, және де сіздің бағыңызға орай ол іс-әрекеттерді алдына алатын, күйзелісті алдына алатын бірнеше жолдар бар. I'm trained as a neurobiologist and I work as a science journalist. So you can say I know a thing or two about this precious organ, but there can be quite a gap between knowing a lot about the brain and actually being good to it, I learned. Сонымен мен жүйке биолог ретінде жаттыққанмын, және де ғылыми тілші ретінде де жұмыс жасадым. Сондықтан да сіз өзіңіз жайлы, мен де бұл бағалы, маңызды орган туралы көптеген нәрсе білемін деп айта алмайсыз. Себебі ми туралы ақпараттар білумен және де миды дұрыс қолдана алу екеуінің арасында көптеген айырмашылықтар бар. When I started off as a science journalist 20 years ago, I was so eager to show the world that I could do it. I took on every assignment I could have. I interviewed every hotshot around. I worked till way past midnight, and I had to get up early because I had 2 little kids and a hard-working husband and all sorts of challenges and no time to think. Сонымен мен 20 жыл бұрын өзім жұмысымды барлық нәрсені ғылыми тілші ретінде бастаған кезде өзімнің қабілетімді бүкіл әлемге көрсеткім келді, және де алдыма келіп тұрған барлық тапсырмаларды жасауға тырыстым. Сонымен қатар мүмкіндік болған барлық білікті ғалымдардан сұхбат алуға да тырыстым. Сонымен қатар мен түн ортасына дейін жұмыс істеуге мәжбүр болдым, және де ерте тұруға керек болды, себебі менің 2 кішкентай балам бар еді, және де жұмыс істейтін күйеуім де бар еді. Көптеген қиындықтар болды, және де бұл әрине күйзеліске алып келеді. Now we all know where that leads to, right? I couldn't believe it, but I had a burnout. Сонымен бұл барлық қиындықтар неге алып кететінін білеміз, бұл барлығы менің қатты шаршауыма әсер етті, және де мен үлкен күйзеліске де түстім. And it felt my brain had just given up on me. I wasn't able to plan anymore. I couldn't decide from a large to-do list what to do first, what to do next. I couldn't concentrate on my work. I couldn't remember anything, and my emotions were all over the place, mainly low. Сонымен бұл барлық нәрселер күйзеліске алып келді, және де мен өзімнің зейінімді жұмысыма шоғырландыра алмадым, және де жоспар құра алмадым, және де өзімнің бұрынғы жоспар парақшамнан қай істі ең бірінші жасайтынымды, ары қарай не істейтінімді шеше алмадым, және де эмоцияларымның көбісі астан кестен болып жатты. And as a science journalist and as a brain scientist, I knew that chronic stress is devastating for your brain. It gets marinated in a toxic cocktail of stress hormones, and it affects 2 areas in particular. Сонымен мен ғылыми тілші және неврология ғылымын зерттеушісі ретінде бұның барлығы миға кері әсер ететінін білетінім, және де бұл әрине созылмалы стресске де әкеп соғады. Сонымен қатар бұл мәселелердің барлығы мида у ретінде пайда болып, ол мидың нақты 2 аймағына кері әсерін тигізеді. The first area is the frontal lobe,
And I brought a human brain model here. It sits in your head like this. Және де бұл бірінші аймағы ол алдыңғы ми болып табылады. Және де мен мидың моделін алып келдім. And this frontal lobe, we use this to do exactly all those things I just mentioned. To set a goal, to make a plan, to decide what to do first, what to do next. It's the seat of your working memory. You use it to focus on your job, and it keeps your emotions under control. Сонымен бұл аймақ негізінде алдын ала айтып өткен функцияларды қалпына келтіру үшін қолданамыз. Яғни сіз мақсат қоюға, жоспарлауға, және де қай істі ең бірінші жасауға, ары қарай істердің әрекеттерін анықтауға, және де көңіл күйді, эмоцияны бақылауда ұстауға көмектеседі. And the second vulnerable part is the hippocampus. It's on either side of the brain, a bit more in the middle. And this is the core of our memory. Ал екінші сезімтал аймақ ол гиппокамп. Ол мидың екінші бөлігінде орта жағында орналасқан. Now, why are these two areas so sensitive to stress? That's because stress hormones, high stress hormone levels, literally make these cells in these areas shrink. Енді бұл нақты осы екі аймақ не үшін күйзеліске сезімтал болып табылады? Және де бұл екі аймақ негізінде жасушалардың кішіреуіне немесе жоғалуына алып келуі мүмкін. You see a brain cell here of a rat. This is the cell body, and you see all those long extensions, those branches and twigs, and they reach out to other neurons. They make contact with each other, so they form a network. And in rats and in people who are chronically stressed, you see that these branches disappear. Сонымен бағана суретте көріп тұрғаныңыздай, бұл жасуша денесі болып табылады, және сол жақтағы өсінділер мен талшықтар ол созыла отырып, басқа нейрондарға да ұмтыла бастайды, және де сол нейрондармен байланыс орнатып, бір желі құрады. Және де егер құйрықтармен немесе күйзеліске ұшыраған адамдарды байқасақ, бұл нейрондар көбінесе зардап шеккен, және де бұл нейрондардың өсінділері көбіне жоғала бастайды. Contacts break down, they just dissolve, and then және бұл өсінділер жоғала бастайды, және жай ғана кішіреюі де мүмкін. network just doesn't work as well anymore. So that's bad news, right? But luckily, brain science has revealed many things you can do to counteract this. Сонымен бағанағы желі ол жайлап өз жұмысын дұрыс атқарамай бастайды, бірақ та неврология ғылымын зерттеуінше бұны алдын алуға және де бұған төтеп беруге бірнеше жолдар көрсетілген. And I discovered that when I dove into the literature and in search for ways to improve the brain, and I'll share with you the four most important ones. Сонымен мен бұл ақпаратқа миымызды қалай дамыту жолдарын іздестіру барысында тап болдым, және де сіздермен ең маңызды 4 жолды бөліскім келіп отыр. By far, the best thing you can do for your brain is be physically active. Және де ең жақсы істей алатын нәрсеңіз, сіздің қолыңыздан келетін нәрсе ең бірінші физикалық түрде белсенді болу. Now we all know that being physically active is good for you, right? But there can be quite a gap between knowing this and actually doing it. Сонымен біз барлығымыз білеміз, ол дене шынықтырумен айналысу ол әрине біз үшін жақсы. Бірақ та оны біліп қана қоймай, оны білу және де оны істеу екеуінің арасында үлкен айырмашылық бар. Yeah. But when we're working out, it's not just good because your heart starts pumping and you get oxygen to your brain. While you're being physically active, your brain actually makes a growth factor that stimulates the outgrowth of these branches. Сонымен сіз дене шынықтыру жаттығуларын істеп отырып, сіздің тек қана миыңызға оттегі келіп қана қоймайды, және де жүректің жиілігін қалпына келтіріп қана қоймайды. Сонымен қатар бағана көрсетілген өсінділердің қайта қалпына келтіруіне де әсер етеді.
They grow out again, they re-establish contacts, maybe even new cells are formed. So while you are working out, you're not just working on a gorgeous body, but you're also working on a gorgeous mind. Сонымен қатар жаттығу жасау арқылы сіз өсінділер қайта қалпына келеді және де желі қайтадан пайда болуы мүмкін. Сонымен қатар сіз жаттығу арқылы тартымды денеге ғана емес, ұшқыр, сау, ой-санаға да жұмыс жасай аласыз. And you don't have to run a marathon if that's not your thing, because research shows that already people who just walk briskly for 3 times a week, 45 minutes a day, a week, a period, 3 times a week, 45 minutes, their hippocampus is already bigger in size than in people who only do stretching exercises. Сонымен егер сіз қаламасаңыз марафон жүгірудің де қажеті жоқ, себебі зерттеулердің көрсетуінше ол аптасына 3 рет 45 минуттан жаяу жүріп отыратын адамдардың гиппокамп көлемі ол тек қана созылу керу жаттығу жасайтындардан үлкенірек болады. So I used to decide to first get that deadline and then go to the gym, maybe later, maybe next week. But I don't do that anymore. I now first go to the gym and then get the deadline. Мен бұрындарда бірінші жұмыстармен айналысып, кейіннен жаттығу залына баратын едім. Ал бірақ қазір мен олай істемеймін. Мен қазір бірінші жаттығу залына барам. Ал сосын ғана өзім жұмыстарымды жасаймын. The second very important thing you can do for your brain is sleep well. Және де сіз жасай алатын екінші нәрсе ол жақсы ұйықтау. Now I'd like to see your hands. Who of you has slept 8 hours last night? 8 hours. Сонымен өткен түнде кім 8 сағат бойы ұйықтады? Well, you're doing quite okay. I think it's 40%. Иә, өте жақсы. Бұл залдың, меніңше бұл залдың 40%. There can be quite a gap between knowing that sleep is good for you and actually do it. Сонымен жақсы ұйқы ол сізге пайдалы екенін білу және де оны шынымен де жасау, екеуінің арасында шынымен де айырмашылықтар бар. But I can tell you, and you may know already, that sleep loss is a chronic stressor for your brain as well. Already after one night without sleep, you know that your concentration is bad, your memory is worse, you're more irritable. Сонымен біз бәріміз білеміз, ұйқының мазасыздығы, ұйқының жетіспеушілігі ол әрине күйзеліске де әкеліп соғады. Бір күн бойы ұйықтамай жүргеннің өзінде сіз зейініңізді жоғалтасыз және де өзіңіздің есте сақтау қабілетіңізде нашарлап жатқанын байқайтын боласыз. So that's only after one night of sleep. This area behind your forehead starts malfunctioning, let alone after many nights of too little sleep. While we sleep, our brain reorganizes itself. The good connections are strengthened, the bad connections are taken out, and it washes itself clean from waste products. So we really need that for a good working brain. Сонымен бір күн бойы ұйықтамай жүргеннің өзінде сіздің маңдай бөлігіңіздегі тұз, аймақ өзін жақсы жұмыс жасай алмай қалатын болады. Және де біз ұйқы арқылы жақсы байланыстар күшейеді және де мидағы жаман байланыстар жойылады. Сонымен қатар ми өзін өзі тазартады деуге де болады. Now I told you I worked till way past midnight, but I don't do that anymore. I make sure I get my 8 hours of sleep. And it's really difficult for me because I'm a night owl and I like to stay up late, but whenever I miss an hour or two, I make sure I make up for it the next night. Мен алдын айтып өткен едім, мен алдында түн ортасына дейін жүретінмін деп, бірақ мен қазір олай істемеймін. Мен күнделікті 8 сағат бойы ұйықтаймын. Бірақ та негізінде мен өзімді түнгі үкі ретінде сезінемін, кешкі уақытқа дейін жүре беретін. Бірақ та мен 1-2 сағат өзім нормамнан қалып қойсам, ендігі күні оны толтыруға тырысып отырамын.
course, your brain then also needs good building blocks, food. Сонымен қатар әрине сіздің миыңызға құрылыс материалдары керек, және ол әрине тағам. And doing food research is very difficult. It's very hard to pinpoint which specific vitamin or mineral is good for your brain. Сонымен қатар азық-түліктер немесе тағамдар туралы зерттеу жүргізу өте қиын. Себебі нақты қай дәрумен, қай минерал сіздің ағзаңызға керек екенін дәл басып айту өте қиын болып табылады. But for an entire eating pattern, it's perfectly clear. People who eat a Mediterranean diet have a better brain for a longer time with a better memory and better concentration. Бірақ та тамақтану схемасы ол әрине анық. Мысалы, жерорта теңізі диетасын ұстайтындардың көбіне оларда жақсы зейін және де есте сақтау қабілеті де жақсы болып келеді. Now, what is that, a Mediterranean diet? It sounds like it's all pizza and pasta, maybe. Maybe you hope that, but that's not the case. Сонымен, жерорта теңізі диетасы дегеніміз не? Ол әрине байырғы пицца немесе макарон ретінде естілуі мүмкін, бірақ сіз солай естілгенінде қалай айтасыз, бірақ олай емес. It's large amounts of fruits and vegetables, that's the basis, and you see fish here lying. Fish is very important because it provides omega-3 fatty acids, and these are essential building blocks for our brain. Сонымен, негізінде жерорта теңіз диетасы көптеген жемістер мен көкөністерден тұрады. Бұл осы диетаның негізі болып табылады. Сонымен қатар сіз осы жерде балықты көріп отырсыз. Бұл балық негізінде балықтың құрамында омега-3 майқышқылдар бар, және де бұл біздің миымызға таптырмас қорек болып табылады, және де ол майқышқылдарын біз өзіміз бөліп шығара алмаймыз. We cannot make them ourselves. Well, you see some other proteins and grains, and you also see these healthy fats, olive oil and nuts. And in some studies, these seem to be the two secret ingredients that keep your brain healthy for a long time. Сонымен сіз суретте сонымен қатар дәнді дақылдар, жаңғақтар және де зәйтүн майнылары да тұрған еді. Бұның барлығы негізінде мидың жақсы жұмыс істеуіне көмектесетін құпия ингредиенттер де болып табылады. Just saying. Maybe some eagle eyes in the room have spotted a bottle of red wine. I don't know if you saw that. I hid it here behind the label. Сіз сонымен қатар бұл жерде шарықты да көріп қалуыңыз мүмкін. Мен оны мына жапсырманың артында жасырып қойған едім. No, it's not good for you. I'm sorry, not for your brain at least. Бұл әрине сіздің ағзаңыз үшін жақсы деп айта алмаймын. Кем дегенде сіздің миыңыз үшін емес. Then there's a fourth thing you can do for your brain, and that is meditate. Және сіз істей алатын төртінші нәрсе ол медитация жасау. And this is maybe even a harder area to do research on, but there's an increasing pile of scientific papers that show that daily meditation can have beneficial effects on your focus and your attention. Сонымен бұл тақырып негізінде зерттеуге өте қиын болып табылғанымен, соңғы кездері медитация жасау ол сіздің миыңызға үлкен көмек тигізетінін дәлелдейтін зерттеулер де пайда бола бастады. Сонымен қатар медитация ол сіздің зейініңіздің артуыңызға және де есте сақтау қабілетіне де өте керемет көмектеседі. And in a basic way, you can look at meditation as a training of your attention, because you sit with your eyes closed and you focus on your breath, and then your mind wanders off to something you have to do, and you put it back on your breath, and it happens again. In this way, you train your attention. Сонымен бұл медитация жасауға сіз жаттығу ретінде қарауыңызға болады. Бұл жаттығу сіздің зейініңізді арттыруға, концентрацияға көмектеседі. Себебі сіз көзіңізді жұмып отырасыз және де тек терең тыныс алуға назар аударасыз және де осылайша тек өзің істеу керек нәрселер ғана ойланасыз.
осылай жалғасып отырады. Осылайша сіз өзіңіздің зейініңізді арттыруға өте үлкен көмек бере аласыз. And also your flexibility, your emotion control. It seems that many of these functions of the area behind your forehead are strengthened by meditation training. Сонымен бұл медитация жасау ол сіздің икемділігіңізді арттырады және де есте сақтау қабілетіңізді де арттырады. So you can try it if you like, build it into your routine in the morning or just before you go to bed, and you can start with 5 minutes a day and see how it goes. Сонымен сіз осы медитацияны өзіңіздің күнделікті жасайтын істеріңіздің қатарына қосқыңыз келсе, таңертең немесе ұйықтардан алдын 5 минут жасасаңыз болады және де ары қарай қалай болатынын көресіз. I do it every day, and in times that I don't, I really miss it. Мен күнде солай жасаймын, ал жасамаған күндер шынымен де медитацияны сағына бастаймын. So with these 4 adjustments in your life, you can really counteract the devastating effect of chronic stress and make your brain. Сонымен осы айтып өткен 4 жолдардың барлығы арқылы сіз өзіңіздің миыңызға көмек бере аласыз және де күйзеліс, созылмалы күйзелістен де төтеп бере аласыз. Resilient to it. I built these into my routines ever since my burnout, and I must say my brain works well again, maybe even better than ever. Сонымен осы жолдардың барлығы ол сізді күйзеліске төзімді қылады және де мен осының барлығын қатты шаршау сезінгеннен бастап қолданып келе жатырмын және де менің миымның жақсарғанын да байқадым. Мүмкін бұрынғы кезден де жақсы жұмыс жасай бастады. And I know now that it's perfectly fine to work hard and long hours as long as I take good care of my brain. Сонымен сіз көп мөлшерден тыс көп жұмыс істей де аласыз, егер сіз жеткілікті түрде өзіңіздің миыңызға күтім көрсете алсаңыз. So I hope I've made the gap between knowing and doing a little bit smaller for you today. And I can only ask you, please be good to your brain, because it's the crown of who you are. So treat her like a queen. Thank you. Сонымен мен айтқандарым бойынша сіз өзіңіздің миыңызға жақсы күтіммен қараңыз және де мен айтарым миды дамыту арқылы сіз өзіңіздің өз келбетіңіздің айғағын көрсете аласыз және сондықтан да оған патшайым ретінде қараңыз. Рахмет.